KZ, қасымда Рома. Бұл Ақтөбеден влог. Қазір біз кешігіп жатырық. Бізде регистрацияның аяқталуына бір жарты сағат қалды. Біз әлі қалада жүріп, короче. Обратно қайттық. В общем, үлгер деп. Егер мына видео шығып жатса, значит, біз үлгердік. Рома самолетте ұйықтай алмаймын деген. Ұйқыны беріп жатыр. Короче, Романың өзін алдыға жіберіп жіберген ғой, мен бармайтын болдым деп. Қазір Симплмен жүріп, жайлап артынан баратын боламыз қазір. Реакциясын көреміз. Симплдың. Короче, Арман отыр екен. Міне, Симплдың тачкасы. Ебан. Ё-моё, 2 сағат. Кеттік па? Келдім. Міне, короче, Симплдың машинасы. Қалайсыңдар? Йоу! 2 сағат күттік қой, прикиньте, ё-моё. Нені күттің? Романы? Сөйлесіп жатқан ғой мен. Албанды көріп не ожидал. Жеге. Кенде бір сәт, бір сәт жүрейік. Қалайсыз? Жақсы, жақсы. Бір сәт, бір сәт, Аллаға бір сәт. шүкір, братан. Өзің Өзіңіз? өзің өзің өзің. Бір сәт. Ана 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 түсін, анау анау. Ақтөбеге келдім қазір. Ақтөбеге ертең матчқа келедік. А, Ақтөбеге келдім. Не, реакция жоқ қой мыналарда. Симпл. Прикинь, машинаға мінген көрмей қалғансың. Түш визаға, иә, виза алдым. Салам алейкум. Ордабасы академиясына алып баратын 28. Натуре байқамадың ба? Вообще жоқ, прикинь, машина болып. Дәл момент ұстаймын ғой, Рома ар жақта сен түсіріп жатыр ма бір нәрсе ше, екеуің машинаға кіріп жатырсыңдар, арттан келемін, короче, машинаға кірем. Отырғансың. Америкаға. Балалар мен АҚШ-та, қазақи нақышта, зілдері ғарышта, 10 шақты данышпан. Қазақстан АҚШ па, әлде АҚШ алыс па? Жігіттер аю емес, бұл жігіттер арыстан. Ассалаумағалейкум. Влог па, не? Влог түсіріп жатсың ба, не? Иә, Лео да влог, бәрі блогер бұл. Ай, тойға кетіп сияқты кетті ғой. Қалай, Лео? Бетін сүй. Қалай, Лео? Бауырлар, мінекей, Ақтөбеде Лео. жиналыс. Менің Лео. влогымның екінші бөлігі болып жатыр мына. Ассалаумағалейкум. Ланжоуым қаяқта? Осы влогты көріп жатқан анау. Жоқ, ол шықпайды, ей. Стримдағылар, чаттағылар, мынау маған ланжоу алып бермеймін дейді. Е, бұл 2600 теңге е, ол ондай бермеймін дейді. влогтың видеосы емес, ей. Саласың осыны. Сал. Е, мамама түсіріп жатырмын, тентек. Қалайсыздар, е? Сенің тас ғасырынан келген үш досың қазіргі технологияны үшеуі қолданып көріп жатыр. Андай. Мына қараңдар. Новый кобальттер ғой. Жандос. Новый 2024 кобальттер. Крутой машиналар келді. Уайымдама. Сәл жоғары. Кән? Қарасай, түзу қарасай. Бастан, бастан. Да, өзің Новый так. кобальттер. Таксиде жүргендер ғой. Иә. Кән? Түсір, түсір, Лео. Түсір. Міне, мен оригинал бутс сары күн шығардым, міне. Кім бұл саған совет берген ал деп? Негізі мына жерлерден істеу керек, негізі мына Е, жерлерден. ол негізі не ғой, заблуждение кетіп қалған не ғой, көбісі Детский заблуждение. травма. Иә, иә, иә. Детский травма Детский болған ғой. травма Сен, мен. сен алда жерде ғой, рас. Иә, переход кетті. Көрдің ба? Е, ол жабысып алдың ғой сен, соссай. Қарныңмен тұршы. Қарныңмен. Досик, уже мапоқтармен төбелесуге болады екен ғой мынаған, иә, қарашы. Бүжай мен Арман, че там? Түнгі сағат Қосында ма? 5, таңғы 5, ебать. Былай, короче, кімнің видео ма? Иә. Кімнің басында миы бар, миы жоқ екенін анықтаймыз. Ол дауыстан тың етіп шықса, ми бар немесе жоқ. Оны өздеріңіз айтасыздар. Комментарийге жазып. Біз қазір, а? Көрейік, давай. Ал, Нони, баста. Кімде бар болды сонда, е? Ка? Екінші күн. Кеше түнде біраз қызық болды, в общем, жалпы таңда жаттық. Қазір таңғы ас ішеміз. Сосын уже стадионға деп бара береміз да, досик. Подписчиктерді алдап алдап. Мен алдаған жоқ, мен айттым. Карила. Бартер дейді бұны. Міне фотосессия. Тамақ ішіп болып, стадионнан алдын біз Нонидің каналына видео түсіріп жатырмыз. 10 000 теңге. Мына шардың үстінде аяқ қолын жіберіп, кім ұзақ тұрады, 10 000 теңге дейді. Если что, Нониның арнасын көресің, толық нұсқасын. Это өзім білемін ғой, Арман. Мелердің істегенін көрсетейін қазір. Бір, екі, үш. Жалпы, Ақтөбеге неге келдік деген сұрақ қойып жатқан шығарсыңдар. Бізді Ақтөбе футбол клубының енді қандай да бір мүшелері, Алтыбақан Family, біздің команданы шақырды. Бүгін Ақтөбе Астанаға қарсы ойнайды Қобыланды Батыр стадионында. Өзім өмірімде бірінші рет келдім Ақтөбеге және келгенімізді айтып берейік, қандай қызық болған, иә, Рома? В общем, Алматыдан В общем, Алматыдан Ақтөбеге біз қалай келдік? Негізі келмей де қалатын едік ше. Мына жерде балдардың барлығы естіді, сен ғана естімедің и видеоға да түсіріп тастадық. Короче, Рома екеуміз Алматыдан шығамыз. Рома машинасымен шығады да, сосын ағасына тастап кету керек болады машинаны. Қалада шашковать етіп кешігіп жатып қой, короче, шашковать етіп тез тез барамыз, ағасына тастаймыз да машинасын и таксиге заказ береміз ғой. Екі такси: біреу Uber, біреу Яндекс. Қайсысы бірінші келеді, сонымен кетеміз. И Uberдің таксисі бізге келеді. Отырамыз и айтамыз ғой братқа, бір тәжік па, сондай бір брат екен. Брат, короче, тез айдашы максимально, біз кешігіп жатырмық, короче, онлайн регистрация жабылып қалған, үлгермегенбіз и талонды алу керек қой енді посадкаға дейін. И бүкіл қызыл светофорды ұстаймыз ғой қалада, еще пробка, уақыт жоқ. Білмеймін не болып жатқанын. Жалпы, мынау, қателеспесем, төртінші светофор и төртеуі де қызыл жанып тұр қатарынан. Сөйтіп айтып жатырмық қой боқтап, короче. И анау таксист бала түсінеді да кешігіп жатқанымызды и звондайды ғой біреуге: «Алло, Расул» деген сияқты. Осылай осылай, аэропорттасың ғой, короче, иә, ойлашы. И біздің осындай бір проблема болып тұр, екі балаға талон алып қойшы дейді ғой. Давай, давай, сейчас. Документы отправьте свои. Сейчас вам онлайн регистрацию сделаю. Короче, сосын удостакты жібереміз екеуміз. Рома ол анаған жібереді и бізді регистрация өткізіп қояды, талонды алдырып. Қойшы. Главный, Иә, иә. ойлашы, қаншалықты шанс, что бізге таксисттің Ема, түсінші да. туысқаны аэропортта жұмыс жасайтын адам түсетінін ойлашы. Повезло. Бұйырып тұр ғой Ақтөбеге келетінше. Не болды ар жағында? Сосын талонды алып қояды біздің. Аэропортқа 16:27-де кіреміз, 16:30-да уже не Уже посадка. Иә, посадка басталады. Үш И минут. аэропортты сыртынан бастап металлоискатель жасап қойған ғой, Ақтаудағы сияқты ше. Иә, иә, иә. Очередь көп нелер. Сосын бізде ұшатын едік деп бүйтіп кіреміз да и одан кейін барамыз талон алатын жерге. Тура бізбен бірдей бір адам келеді ғой, регистрация жасамаған. Иә, иә. Біз анау адамның арқасына өтіп кеттік қой талон алып. И анау қасымыздағы бала өте алмай қалады ғой анаған: «Жоқ, все, база жабылды». Анау: «Тиынын берейін, брат, типа ұшуым керек», — дейді. «Жоқ», — дейді ғой. Ал біздікі талон алып қойғанда и біздің талонды береді. Ойлашы, қаншалықты жол болып кетеді ана жерде. Чисто менің арқамда ғой бәрі. Сенің кесіріңнен мынау. Не істейсің? Короче, отзыв жазып жатырмын. В общем, полный галочка қойып шықтым. 15 процентке не. Чисто бізге көмектескен үшін дейсің ғой, иә? Регистрация жасап, талон алып берген үшін Рома 15% чаевых. Лайк, лайк. Так, әлі біз стадионға келген жоқпыз, біз уже күтіп. Саған емес, саған емес, мына жақта біреу просто күтті, біздің неміз плакат жауып тұрып алып жүр да. Алло, не ма, логотиптер ма, канал? Біз дәл алдынан, анау KFC-дің қасында. Хорош! Мен тұрмын ғой сол жақ төменде. Мынау алғашқы фанат Алтыбақан Family составын жасап келген. Мынау кім, ей, красавчик болып тұрған. Стадионға келдік, Қобыланды Батыр. Уже Алтыбақан жанкүйерлер күтіп алып жатыр и бізге аккредитация Ақтөбе пресс болды. Мен енді ойланбай бізге стадионға кіретін боламыз. Бірінші рет өзімді Танымал қылып сезініп жатырмын ше. Мынау енді фанаттар Ақтөбедегі, мен айта алмадым енді. Бүкіл почти адамдар таниды ғой суретке. Кім кім түсіріп отыр маған? Бүгін мощно болып жатыр, адамдар бәрі келеді. Шок болып жатыр, мына Ақтөбеде өте көп, өте көп адам. Күтпедің бе бұнша адам таниды деп, күтпедің бе? Жоқ, вообще. Бұл сенің жұлдызды сәтің, братишка. Өмір бойы не үшін видео түсіріп келген, мен сезініп жатырмын. Қазір мынау жігіт маған шарф бермесе, мен білмеймін, брат, мынаны түсір, брат, түсір. Мынау модераторым менің, е, ютубтағы, иә. Қазір мынау шарф бермесе білмеймін. Давай. Ақтөбе фанаты болып кеткен. Ақтөбе фанаты автоматически. Ақтөбе фанаты Ливерпуль ма? Ма, брат. Да, қол дірілдеп жатқан қараңдар, е. Алтыбақанды көрді. Мен модератормын ғой. Кім аты кім еді? Мейіржан деген. Мейіржан Жұмағазин деп отырады ғой. Неде отырасың ба? Стримдерде, ютубта ма? Мен ютубтағы, менің ютубтағы нем ғой, модератор. Қол дірілдеп жатыр. Наташаға сәлем жолдай айтпақшы. Наташа, мазаны ала берме. Ема, жеге, давай кет. Мен сені танымаймын десең. Қысқасы, достар, біз қазір матч басталады 7-де. Мынау Миллер воротаның артында жүресің да сен, да? Короче, воротаның артында үш бала жүреді бізде: Нони, Миллер и Арман Пирманов, короче. Сендер әдемі кадр көру үшін мен телефонды, короче, Миллерге беремін. Если что, Контенттің бәрін мен түсіремін. Если что, андай, ойбай, мынау Миллердікі ғой деп айтпаңдар. Мама, Телефон менікі. мама, я в Ютубе. Ю! Мама, мен эфирде көріңдер, мама, мен ютубтамын. Сәлем. Бүгінгі матчтың басталуына біраз уақыт қалды. Фанаттар, жанкүйерлер өте көп. Алтыбақан! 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 Оказывается, Ақтөбеде 50% Ақтөбенікі, 50% Алтыбақанның болельщиктері екен. Дәл солай. Дәл солай. Низкий не ғой Ақтөбенің адамдарына бүйтемін ғой. Тентек бар. Тентек, let's go. Тентек, let's go. Біз қазір Ақтөбе Астана матчындамыз және Алтыбақан болып келдік. Қазір атмосфераны сіздерге көрсететін боламыз. Отыр ма? Иә. Рахмет тағы да. Бар соңғы. Максим Самородов марапатталады. Және марапаттайтын Ақтөбе футбол клубы басқарма басшысы Азамат Шайқа. Қалай атмосфера? Жаман соғды. Алтыбақандікі. Оп! Сима, Как хорошо! Бар, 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 бар. Зига, зага, зига, зага, эй, эй, эй! Зига, зага, зига, зага, эй, эй, эй! Зига, зага, зига, зага, эй, эй, эй! 80 кетті, 80 кетті. Сам, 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 хорошо. Давай, Умай. Ур! Ақтөбе есепті Қара, қара, мына. Астана қақпасына гол соққан. Қара. Ыдырыс! Умаев! Ыдырыс! Умаев! Ыдырыс! Умаев! Ыдырыс! Умаев! Алматы! Гол, достар, гол! 1-1 счет, 1-1. Эй, эй, угловой! Ай-яй-яй, не было! Армаз деп! Е! Иди сам, иди! Иди! Есебі 1-1-мен аяқталды Ақтөбе қаласындағы. Есеп 1-1 аяқталды, осымен біздің саяхатымыз да аяқталды. Ақтөбе Астана матчынан шығып, футболдан кейін бұл Астролоб деген жігіт бар еді, білесіңдер ме? Қасымызда ойнайтын, соның фото студиясына келдік қазір. Ампакик. О, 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 о. Мынау ғой Астр деген жігіт, соның фото студиясына келдік. Қазір алты бақамен. Маған, надеюсь, әдемі бір нелер істеп береді, кадрлар инстаграмға салатын. Жалпы сонда не ғой, влог қой, иә? Қазір біз Жоқ, қайта- үшінші сезон қашан, соны айтшы. А, үшінші сезон білмей тұрмын, құдай қаласа енді. Күтіп Қай қала хотя бы? Е, білмеймін, ақша табайын тұрмын, е, қашан дегеніңіз? Түнгі сағат 3. Ай, давай. Давай. Қытықтаса, қытықтаса. Жібер, жібер. Мен өзім ұрсам обидно. Астыр. Астыр. Мен өзім ұрсам обидно, Астыр. Бар еді. Арман, үшінші сезон қашан енді? Құдай қаласа. Қай қала? Короче, бізде үш қала болып тұр. Алматы, Москва и Дубай. Е, Иә, иә. Алматы ғой, значит. Жоқ, Алматы мен Ақтаушы, Жоқ, Ақтаушы. Алматы мен Дубайдың расходы почти бірдей болатын, біз есептедік, иә. Бір 10 миллиондай кетеді екен 15 күнге. Дубайда да тура сондай ақша кетеді. Сол үшін қазір ойлап отырмыз. Туған шақырасың ба? 20 плюстар кіреді. Короче, Астана. Долбоеб. Сантиметрді айтып отыр. Астаналықтар қайтып отыр, давай. Жарты бақандар Давай. қайтып жатыр де. Жартысы қалды, жартысы кетті. Онша емес балдар қайтып отыр. Давай, е. Нұрас, видеоға түсіреді блогқа. Давай. Давай. Так, кім бар еді? Давай. Симпл. Ес қолда сендерді. Ес қолда кет. Күлсей? Бәсе. Әмірли, папаның аты кім? Кім? Симпл, иә, папаның аты. Бәріңе қайырлы күн. Бүгін үшінші күн. Ақтөбеде бүгін біз қайтамыз, Рома екеуміз и Зефрикс. Қалып кеткендердің арасында. Бүгін Рома екеуміз түнде ұшамыз, қазір тамақтанып алып, иә, сосын қалаға бізде кім, папаның аты кім? Симпл. Симпл бізді қазір қалада айналдыратын болады Ақтөбеде. Короче, Симпл үйінде тоты құс асырайды екен. Өлең айтады дейді қазір міне. Дәл сол вид. Мынау мынамен қосылып айта ма или қосып өшіріп сосын қайталай ма? Так. Короче, дәл осы звукты қайталау керек қой, по идее, ше. Негізі ма? Просто шиқылдап тұр ше. Негізі ана андай қылдырып, дудка сияқты күшті қылдырып айту керек. Так, в общем, достар, влог осымен соңына таяды. Аэропортқа келдік, Симпл шығарып салып жатыр. Симплға от души рахмет, Симпл осылай Мынаны күтіп алғаныңа. Бердім саған, досым. Одан бөлек очки подарить етіп жатыр маған от души, шын жүректен. Не болды? Матч бірге бір аяқталды. Ақтөбе, Астана тең. Суық болды погода, сол себептен қатты бір не алған жоқпыз, шыны керек. Сезім алған жоқпыз матчтан. И Ақтөбенің фанаттарының өздері де айтты, матч орташа өтті деп. Басқа не айтайын, болды, влог осымен аяқталады, құрметті достар. Видеоға міндетті түрде лайк и келесі влогты күтіңдер.